армысыздар алтын жыл басынан бері біртіндеп қымбаттап келеді ақпанның бірі мен 23 аралығында бағасы күн сайын 04 бүтін 4 -ке көтеріліп отырды елдің ұлттық банкінің мәліметі бойынша ақпан айында 1 грамм алтын 28700 теңге деп белгіленді бұл қаңтармен салыстырғанда 15 бес жоғары сарапшылар алтынның қымбаттауы қалыпты жағдай деп санайды өйткені байлықты сақтаудың ең сенімді түрі осы құнды металл болғандықтан дағдарыс кезінде азаматтардың көбі қаржысын алтынға айырбастап қояды әсіресе карантин кезінде сұраныс артып құны екі мың доллардан асқан еді биыл қаңтарда ел тұрғындары мың сегіз жүз алтын құймасын сатып алды өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда жиырма алты процентке аз жыл басынан бері тұрғындарға жалпы сомасы екі тонна сегіз жүз келі болатын жетпіс алты мың жеті жүз алтын құймасы сатылды айта кетейік қазақстанның халықаралық қорының үштен екісі осы құнды металмен сақталған самұрық қазынаға қарасты компанияларды ipo ға шығару ақылы арқылы ұлттық қорды 500 миллиард теңгеге толықтыруға болады бұл туралы акционерлік қоғамның басқарма төрағасы алмас адам сәтқалиев мәлімдеді оның айтуынша қазмұнайгаз эйр астана кего қазақгаз компаниялары ipo ға шығады бағдарлама бойынша 8 миллиард ақш долларынан асатын сапалы инвестиция тарту жоспарланған оның 4 триллион теңгесіне жаңадан 24 төрт өндіріс орны құрылып жаңа жұмыс орны ашылмақ бұған мемлекет басшысы самұрық қаз... бұған дейін мемлекет басшысы самұрық қазынаны сынға алып оған реформа жүргізуді тапсырған еді осыған байланысты сатып алу үдерісін ашық жүргізу оған қатысушыларға кедергілерді азайту басқару жүйесін оңтайландыру бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр соның аясында электр қуатын жеткізуге қатысатын 44 төрт делдал компаниямен келісімшарт тоқтатылмақ қабылданған шаралардан кейін биылдың өзінде 2 миллиард теңге үнемделеді келер жылы әлем экономикасы 1%-ке қысқарады яғни сауда айналым 1 триллион долларға азаяды мұндай болжамды британияның әлеуметтік экономикалық зерттеу институты жариялады сарапшылардың пайымынша ресей мен украина арасындағы қақтығы салдарынан әлемдік инфляция 2 процентке жоғарылауы ықтимал қос мемлекет титан палладий бидай және жүгеріні негізгі экспорттаушылардың бірі саналады енді бұл өнімдердің кешігуі кейбір тауарлардың өндірісін тұралатып тастауы мүмкін оның үстіне ресейге салынған санкциялар әлемдік нарықта кейбір шикізат түрлерінің қымбаттауына әкеледі шектеулер ресей экономикасында шатқаяқтатып тастайды британдық сарапшылардың есебі бойынша биылдың өзінде көрші елдегі ішкі жалпы өнім 15 жарым процентке жылы екі процентке дейін кемейді ал инфляция биылдың өзінде процентке жетеді деген болжам бар қазақстан қор биржасында индекстер жыл басынан бері 8,5 жарым процентке төмендеді оның 4,5 проценті ақпанның соңғы аптасында құлдыраған касе мамандарының айтуынша ресейге қарсы салынған алғашқы санкциялар қазақстанның құнды қағаздарына әсер ете қоймаған еді ұлттық банктың жедел әрекет етуінен кейін төл валютамызда тұрақ тұрақталғандай болды ал ресей биржасы төрт күннен бері тоқтап тұр халықаралық сауда нарығында көрші ел компанияларының акциялары құнсызданып барады тіпті кеше лондон биржасында ресейлік компаниялардың акцияларын саудалауды тоқтатып тастады касседе көрші елдің федералды облигацияларын сатуға шек қойылды мамандардың айтуынша мұндай қадам ресейдің орталық банкінің шетелдіктерге дивидендтер төленбейді деген шешімінен кейін қабылданды әзірге айтарым осы келесі эфирде жүздескенше